ассалаумағалейкум қазақ елі қайырлы күн болсын мен қалмұрат рысбекұлы қазақстан азаматымын өздеріңізге белгілі жақында мынау жиырмасыншы ә, қыркүйек күні ә, парламенттің төменгі палатасы мәжілісте бір заң жобасы мақұлданды ә, ешқандай талқыланбастан барлығы мақұлдап жіберді мәжілісмендер сол жерде заң жобасында айтып отырғандай ә, мен ортасындағы шарттар ол жерде қос азаматтық туралы одан кейін мынау азаматтардың жеке бас ақпаратын екі алмасу деген одан кейін өдің қытайдан келетін қандастардың қазақстанда азаматтық алуы туралы осы заңдарға мәжіліс мақұлдап қол қойып жіберді осызаң заңның тармақтарына қарайтын болсақ бұл жерде қос азаматтық дейді қос азаматтық қытай мемлекетінің өзі де мойындамайтын нәрсе ал енді осы күні оны қос азамат деп қытайдан келген қандастарға қитұрқы заң жобасын қабылдап жатыр одан кейін азаматтардың ақпаратын өзара алмасу дейді қытай менен қазақстан ортасында азаматтардың жеке бас ақпараттарын алмасуға бізге қандай пайдасы бар біздің мемлекеттігімізге біздің ұлттығымызға немесе біздің мемлекеттің экономикасына бір титтей -тит пайдасы бар заң ба осы мысалы анау миллиард қытайдың азаматтарының жеке бас ақпараты бізге қазақстанға неге керек кімге қызық ол ешкімге қызық емес ал біздің қазақстандағы 20 миллион халықтың жеке бас ақпараты қытайға әрине қызық сілекейін жұбыртып отырған қытайға әрине қызық ал сонда не үшін біздің мемлекетімізге теттейде халқымызға ұлттығымызға пайдасы жоқ заңды не үшін қабылдап жатсыздар парламенттегі мәжіліс депутаттары сол туралы жауап бере аласыздар ма бізге мынандай пайдасы бар мына жағынан пайдасы бар деп бір халықты иландыратындай бір нәрсе айта аласыздар ма осы туралы ол мүмкін жоғардағы кейбір адамдардың жеке бас қалтасына пайдасы бар шығар ал олардың жеке бас қалтасына түскен ақшаның анау батыста еуропада бір жерде тығылып жатқан ақшаларының халыққа қаншалық пайдасы бар не пайдасы бар халыққа одан көрер пайда болса халық отыз жылдан бері шетелдегі ақшаның қызығын халық көретін болса отыз жылдан бері неғып көрмей отыр сонда бұл қытайменен екі ортада бұл теңсіз келісімшарттың бізге не керегі бар қазақстанға не керегі бар не nee үшін біздің жеке бас ақпаратымыз қытайға берілу керек не nee үшін қытайдың қазағы қазақстанға келіп азаматтық алу үшін қандастарымыз не nee үшін қытайдың рұқсатын алу керек сонда біздің тәуелсіздігіміз қайда қалды біз тәуелсіз елміз ба егер тәуелсіз ел болсақ не үшін біз өз қандасымызға азаматтық берер кезде қытайдың мақұлдығын алуымыз керек ал қытай өз ішінен қазақстанға жіберетін азаматтарды елеп екшеп оның қылмысы бар ма жоқ па өте қатаң сүзгіден өткізіп бар паспорт береді мысалы күні бүгінге дейін ә, құзырлы органдарда жұмыс жасаған бұрын қазір пенсияға шығып қойған баяғыда одан ә, кейін партия мүшесі болған сол сияқты кейбір статустағы адамдарға күні бүгінге дейін паспорт бермей отыр 14 төрт күндік визасыз режимнің өзін талдап талдап екшеп қана кей адамдарды жіберіп отыр ал қытайды талдаусыз жібереді қазақ ұлтын солай жасап отыр ал енді сондай қатаң сүзгіден өтіп қазақстанға келген адамдардың өзін азаматтық беру үшін қытайдың мақұлдығын алып барып азаматтық берсек сонда біздің тәуелсіздігіміз қайда қалды сонда онда қалған төртте бес миллион қазаққа қандасымызға обал емес па бұл қылған заң жобасы бұл бұны алдыға берді екен деп ешқандай талқыдан өткізбей қалай мақұлдай саласыздар не бітіріп отырсыздар бұл енді біздің тәуелсіздігімізге өтте үлкен қауіп ағайын Бұған жаппай жалпы халық болып өз наразылығымызды білдіріп осылай әлеуметтік желі арқылы заңды түрде қарсылығымызды білдіруіміз керек ағайын болмайды бұлай болмайды біздің тәуелсіздігімізге өте үлкен қауіп төнеді бұндай жағдайда